Хабарымызды жалғастырамыз. Беларусьтің Белкоммунаш компаниясы Павлодар трамвай басқармасына берешек болып қалды. Қордаланып қалған қарыз көлемі 600 мың ақш долларынан асқан. Павлодарлықтар қарызды биылғы жылдан қалдырмай қайтарып алуды қалап отыр. Өйткені ол қаржыға жаңа вагондар сатып алуды көздейді. Үш жыл бұрын Павлодар трамвай басқармасы Беларусьтің Белкоммунаш кәсіпорнынан 23 вагон сатып алуға уағдаласады. Бұл алыс беріске 3,5 миллиардтай теңге жұмсалды. Оның 2,7 миллиардын Еуразиялық қайта құру және даму банкінен қарыз қалса, қалғаны мемлекеттен берілген субсидия. Келісім бойынша беларусьтық трамвайлар Павлодарға 2 кезеңмен жеткізілу керек болатын. Алайда 2018 жылы Ресейде өткен футболдан әлем чемпионаты кедергі болып, вагондарды жеткізу 2,5 жылға созылып кетті. Осы аралықта қарыздар жинақталып қалған. Қазір беларусьтық компанияның берешегі 609 мың ақш долларына жеткен. Павлодарлықтар қарызды биылғы жылдың бірінші жартысында өндіріп алуды көздейді. Мы написали им письмо. Белкоммунаш завод. Біз оларға Белкоммунаш зауытына осы жылдың бірінші 90-ында қарыздарды жабыңыздар деп хат жолдадық. Өйткені осы жылы тағы 2 трамвай сатып алуымыз керек. Егер талабымыз орындалмаған жағдайда, сот шешімін сот орындаушыларға жіберіп мәжбүрлі түрде төлетеміз. Қарыздар бойынша тараптардың соттары былтырғы жылы өткен. Әлбетте сот шешімі павлодарлықтардың жағында. Әйтсе де беларусьтықтар сөзді де қасалып, созбақтап келе жатқан көрінеді. Сондықтан трамвай басқармасы мамыр айына дейін қарызды қайтаруды талап етіп отыр. Есенбек Санатұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.